Бурабай курорттық аймағындағы Риксіз қонақ үйінің 17 қызметкері астан уланып, 9 адам ауруханаға түсті. Оның ішінде 2 жүкті әйел де бар. Ең қымбат қонақ үйде инфекцияның нақты қандай тағамнан шыққаны әзірге белгісіз. Толығырақ әріптесім Омсындық Наурызбаева айтады. Базарбек Бек аспазшының көмекшісі ауруханаға кеше түнде түскен. Ауруханаға кеше түнгі 2-де ма солай түстім. Бірінші себептерім аурудың бұл температура болды, 38.2, сосын құсу, өзімді нашар сезіндім. Астан уланған қызметкерлердің алғашқы легі емдеу орнына осыдан 2 күн бұрын түскен. Бүгін тағы 2 адам аурухана төсегіне таңылды. Жұқпалы ауруханаға жеткізілген науқастарға бактериялық ішек инфекциясы диагнозы қойылып отыр. Қазір олардың дене қызуы түскен, жағдайлары бір қалыпты. Ал үйлеріне жіберілген 8 адам дәрігерлердің жіті бақылауында. Все питаются в одном месте. Қызметкерлердің барлығы бір жерден тамақ ішкен. Оған қоса науқастардың көбі бір бөлмеде жатқан. Бұл инфекция сапасыз тағам тұтынғандықтан пайда болады. Емдеу орнына жеткізілген жүкті әйелдердің жағдайы бір қалыпты. Денсаулықтарына ешқандай қауіп жоқ. Қазір аудандық санэпидбақылау басқармасы қонақ үйдің мейрамханасына жоспардан тыс тексеруді бастап кетті. Барлық тағамнан сынамалар алынып, зертханаға жіберілген. Оның алғашқы қорытындысы 3 күнде белгілі болады. Омсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетау қаласынан.